достар, мені сағдыңдар ма? Мен сендерді қаты сағындым. Эфирде суретші Балапан және мен, Медина. Бірге сурет салып, үйренейік. Бүгін біз мұй жұмысын жақсарту үшін екі қолмен бірге сурет саламыз. Алдымен екі парақты, екі қарындашты дайындап алайық. Бұл жаттығуға кез келген суретті пайдалануға болады. Мен үйдің суретін таңдадым. Ендеше бастайық. Екі қағазды ыңғайлап қойып алайық. Енді екі қолымызбен қатар сурет саламыз. Мен оңқаймын, сондықтан менің оң жақтағы суретім әдемі шығып жатыр. Сол қолымдағы сурет құйсықтау сияқты. Үйдің негізін салдым, енді бояп көрейік. Ол үшін маған түрлі түсті қарындаш керек. Достар, білесіңдер ма, біздің миымыз екі жарты шардан тұрады. Он және сол. Он жағы шығармашылыққа, ал сол жағы логикаға жауап береді. Сондықтан миымыздың екі жақ бөлігінде дамытуға көш салу маңызды. Мы жақсы жұмыс істеу үшін дұрыс тамақтанған жүн. Ұнатпасақ та сұлы, күріш, ботқаларын жеген дұрыс. Мұй адамның ең жұмбақ мүшесінің бірі. Ғалымдар оны әлі де зерттеп жатыр. Мұйдың салмағы шамамен 1400 грамм. Досым, есінде болсын, адамның ақылды болуы мұйдың салмағына байланысты емес. Екі қолмен сурет салу ыңғайлы емес екен, қиын. Бірақ мен тырысып жатырмын. Суретім дайын болуға жақын қалды. Қазір бояп бітейін. Ой, мен мұржасын бояуды ұмытып кеттім. Ол қоңыр болсын. Суреттерім дайын болды. Қызық, екі суретті екі адам салған сияқты. Әлі де жаттығу керек. Достар, сендердің суреттерің қалай шықты? Балапан арнасын белгілеп, Инстаграмға жүктендер. Сендердің суреттерің маған да қызық. Сау болыңдар!